Барлық салалар бойынша атқарылып жатқан игілікті істер еліміздегі тұрақтылық пен ынтымақтың, береке мен бірліктің нәтижесі. Сондықтан да елбасы жыл сайынғы жолдауында бірлік болмай тірлік болмайтынын, саусақ бірікпей ине ірікпейтіндігін айтып жұртшылықты ауыз бірлікке үндейді. Биылғы жолдауда да елбасы ел бірлігі идеясына тоқталды. Нұрлы жол деп аталатын бұл жолдау мынау мазмұны жағынан, сипаты жағынан экономикалық мәселелерге айрықша тоқталса да, жолдаудың басты идеясы ол ел бірлігі мәселесі деп қабылдауға болады. Осы бірлік идеясына келгенде елбасымыздың мынау алдағы келе жатқан 2015 жылы Қазақстан халқы ассамблеясы жылы болып жарияланатындығын атап өтті. Қазақстан мынау ұлттар арасындағы, конфессия арасындағы бірлікті, ынтымақты нығайтуда жалғыз ТМД-да ғана емес, бүткіл әлемде үлкен үлгі болып, жаңа қазақстандық модель танытып көрсетіп келеді.